Барлықтарыңа сәлем, достар! Сіздермен бүгін Қазір Али карта. Достар, бүгін бізде Искоға Нұрлан Қалам болып пранк жасайтын боламыз. Яғни ол ауылда өзінің үйін салып, кайфовать етіп жатыр. Ал біз кеттік. Біз бүгін енді бүткіл ауылды жарамыз. Короче, сендер біз менен қаламстанды ұрладыңдар. Еркін алып алайын. Е, е, маған бөлмем салып жатыр едің ғой. Не болып кетті? Блин, бөлмем салып жатқан едім ғой, қуа ма не? Ша, кім сындырды? Мә, тапсам, быт басы түрін ұрайын. Қаз, ешек, бас, черт. Кім бар? Ә, кім бар, кім бас, түрін ұрайын. Та, бұлақ бытшын шығармаса, не шетелдерде жоқ. Ош, ош, Сол қайда, е? Нұрлан Қалам деген танисың ба? Ема. Жоқ, Қара селдей негр. Нихуя себе, блядь. Ты въебал, что ли? Ой, қалайсың, ё-моё, ё-моё, қалайсың, братан? Жақсы, өзің? Вообще негр, ё, қара негр. Так, что там, братан? Ей, не жармайсың, ей. Үйіңді кім жарды деп ойлайсың? Сен де, сенің қолыңда тұр ғой. Қой, менде ма? Менде ме? Жоқ, алып кетейін деп жатырмын, білесің ба? Алик там мына, сен сендей черттан үлгісін түспеймін мен. Ей, Аликтің үлгісін түспеймін, Аликтің маған алдына кетті ғой енді. Ақелін болда міндетті шешеміз ғой бір. Не, Любой батыстікілер, спать. білем, білем, батыстікілер краш қой. Не ғой, бауырым? Жүрсе, видеома ағып кетейін. Отырма, краш. Лимузинмен ағып кетемін, бауырым. Жүрсе, видеоға. Жоқ, сен алып кететін болсаң, онда неге мені консольдан алып тастап, мен неге алып тастап отырсың? Давай. Нормально келмейсің, жармай. Жоқ, нормально келмейсің ба сен, мені атпай, не істемей, тыныш. Гонорарыңды Любой берем, кезде. бауырым. Жоқ, сен гонорар берме маған, оператор бер, болды. Бердім. Маған гонорар примерно, саған беретін гонорарым 200 мың. Че там, түсіп бересің ба? Алик барлықтар. Ә, оны білмеймін, өкінемін. Просто ол селдей, олар уже не актер еместер уже. Мысалы, сен жақсы Кімдер, кімдер? актерсің. Селдей актер емес, мысалы. Дейлин ол қол босамайды, Айшуақ ол өзінің каналында. Тағы кімді аламын? Ермұхан, мысалы, ол қазір қолы бос емес. Флайс вообще өзі качка алып жатыр ол. Качмен болып кетті. Уже актерлар Мхм, келді да. білемін. Алик, мысалы, сен сияқты. Гонорарын берем, барлықтарын бөліп берем 200-200 мыңнан. Бір компьютер алуға болады, ойлан. Или ноутбук. Ә, ойланып көрейін сен, бірақ маған мешать етпе, күте тұршы. Шаруа бар. Сен не, тек менде ғана консоль деп ойлайсың ба, не, или мен тупой деп ойлайсың ба? Ей, черт. Сен Нұрлан қалам деп маған көп құтырма, так мен батыстарды ренжітпе, так любой келгенде зып спайт, так. Құлпырғанда әлем, ұсталдың ба, бәлем, оңашада? Коньягі сенен, закускасы менен, келістік па, келіспесек? Бауырым. Жоқ, сен енді батыстық болсаң, неге олай не істеп тұрсың сен, а? Сен көп сөйлемейсің, сен батыстық болсаң, батыстықтар көп сөйлемейді ғой. И не істейсің енді, батыс енді осындай. Бізде деген дәу деген жоқ, бізде сразу нән андай кішкентай деген жоқ, құтақандай бірдеңе бірдеңе деп жатсаң, зетті и дейді. И не істейсің енді? Дәрежесін Братишкам, түсірмедім. өмір көріп тұрған балам, оны не деп отырсың? Маған да не деп отырсың онда? Сен бауырым, басты көп кетірме, гусь. Ей, мама, мынау дейтін тұтыш. Менде негізі бұл админмен общение, печенье ұстаймын да, сен олай не істемей ақ қой, админге звонишь. Түрін Дрянь, мынау негр, қара негр, черт, ишак, баран. Короче, блин. Қойса болады. А, мен қоя алмайтын екенмін ғой, бірақ бүйтіп сөйлеймін ғой. Так, мына жазайықшы. Кім еді? Салам алейкум, админ, аға. Е, короче, админ, мына жақта бір адам бар, маған, короче, өлтіріп тиісіп жүр конкретно. Мен оған допускать еткен жоқпын, дым істеген жоқпын. Өзіме өзі, короче, келді да тиісіп жатыр. Нұрлан Қалам деген чмо, какой-то бір көті боқ, бір боқ. Так, сол маған короче тиісіп жатыр. Сен одан админкасын алып таста, короче, бан беріп тасташы. А так нормальный баласы ғой админ, сенде досы ғой бұл. Но мына жақта мені өлтіріп отыр. Не деген адам бұл? Адам емес қой бұл, білеміз бәріміз адам емес екенін. Бұндай адамдар адам болмайды, конечно. Міне, ана центрмен жарып отыр. Короче, админ, мынадан несін алып қой, бан берді да, мен дым қатыспай қояйын. Білмеймін, президентке звондайсың ба? Е, Данон алып тастады ма не мені? Қайда еді мынау мрачка? Жаңа айттым ғой мен, менімен ойнама, жаман болады. Мен бұған айттым, мен жай адам емеспін. Бауырым, батыстікілер төбелеспейді ғой. Мне это конфуз. Посетитель қылып тастадым. Так, бүйтейік, че-то далада таң атып бара жатыр, мен бұны бүйте саламын. Так, бергіші, кім аты кім еді жаңа, Шұрлан деді ма? Шұрлан, Шүрлан деді ма? Не, атын ұмытып қалдым. Батыстікілер төбелеспейді ғой, бауырым. Че-то сен сөйлемей отыр еді тыныш қана. Қазір Бауырым, сен батыстікілер төбелеспейді ғой. Не істемейсің? Сен бауырым болып қалдың ба, не уже? Жаңағыны тиісіп отыр едің ғой, жарып. Телефонда жоқ қой, сұрайын десем қасқа. Е, өзім ақ мирдан мына бан беріп шығарып жүрмеймін ба ше, айтпақшы. Неге бұны мен лаваға тастайын деп отырмын? Ладно, енді бір екі рет тастайын енді. Ей, Иско, мен ғой, мен Иско, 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 Иско. Оф, менің атымды аяқтан біледі мына брачка. Ей, Есет, мен ғой, Алик. Тіпечі өзіңе. Істегім келмеді ше. Тіпечі Өзі өзіңе. деген көп құтыра ма, или мен өзі қаламстан ашып алды деп, ручкасынан мен дос болып алдым дей ма? Иско, мен ғой. Бәрі екен, кіммен дос болса да. Ана қара, өтірік мынау мә, мынау копирующий қой полный. Ей, мен ғой, Алик. Дауысын танымадың ба? Дауысын танымадың ба? Ё-моё, өзінше болып қалады мынау. Дауысын танымадың ба, Иско? Өзінше көп алады өзіне. Мен бір черт деп ойлай ма, өтірік Аликтің дауысын шығарып Ей, қояды. Иско, мен ғой, Алик. Қара, міне. Просто жазып ма? Тұра тұр, менде наушник бар ғой. Алло, админ. Ей, алло, админ, креатив берші маған. Қазір. Мә, Ей, ертең мал. Жазып алып кіріп кете саламын ғой, маған ал дейді. Ей, Маған мазга. қиын емес, маған бәрі оңай. Мен ғой, Алик, Ей, мынау тупой. Алик. Е, қашан келдің қаладан? Ойбай. Мен ғой Нұрлан Қалам болып пранк ұстап жүрген. Нұрлан Қалам жарты, блин. Пранк Келіп қой. алды да, Алик, саған звондап отырмын, алмайды. Құршы, не ал дейді мына? Пранк қой. А, не ал дейді? Пранк. Не дейсің, тағы айтшы. Пранк. Естімедім. Жоқ, сен сонда не деп түсін? Пранк қой. Пранк деп түсін ба сонда? Е, пранк қой. Мен деген білесің ғой, пранк көп түсінбеймін, қатты ондай пранкқа жоқпын дегендей. Просто Жоқ, ауылды сен не деп жалғыз түсін енді сенсің сен, да. а? Сен ауылды өзің жөндейсің конкретно, мен жөндемеймін, кете Қой, саламын жындысың ба? қалаға. Жүр, қалаға бірге барамыз. А, екеуміз жөндейміз. Құры бар, өзің істейсің, давай. Мен кеттім, давай, жолың болсын, күш жина. Бәрін дұрыстап жинап. Қайта келесің ғой ана жақта бізде. Менде қалада Иә. квартира бар, сол жаққа келесің, давай. Кір, Ә, Алик, сен просто адам Давайте. емессің ғой ше.